Португалия үкіметі елдегі Спириту Санту банкінен есеретінде 6,16 миллиард ақыш долларын бөлді. Ол бұл қадамға аталған банкті басты қауіп банкротқа ұшыраудан құтқару үшін барған. Себебі егер Спириту Санту тақырып отырса, онда Португалия тағы да қаржылық дағдарысқа тап келмек. Қомақты несиенің көмегімен қаржылық институттың негізінде екі бөлік банк құрылмақ. Оның екіншісі Нова банк деп аталатта уақыт өте келе ісі оңға басса жеке меншікке сатылатын болады. Ал оны сатудан түскен қаражат Espiritu Santo банкінің үкіметтен алған несиесін қайтару үшін төленеді. Сарапшылардың мәлімдеуінше несиені қайтарудың ауыр салмағы банктің акционерлері мен шағын несие алушыларға түспек. Және де бұл қарыз салық төлеуші халықтың қалтасына еш әсер етпейді. Бірақ Espiritu Santo банкінің мына клиенті бұл мәлімдемеге күмән келтірді. Несиені кім төлейді? Әрине, салық төлеуші қарапайым халық. Үкімет міндет төлемдерді жоғарлататты, сол арқылы банктің қарызы біздің мойнымызға жүктеледі. Португалиядағы көлемі жағынан екінші ірі банк Espiritu Santo осы жылдың екінші тоқсанында рекордтық мөлшердегі 5 миллиард долларды шығынға ұшырады. Бірақ осыған қарамастан Португалия үкіметі банктің қаржылық жағдайы тұрақты деп мәлімдеген болатын.